Қайырлы кеш, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Ақбөпе Тәңірберген. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Жасындай жарқ етіп сөнген ұлдың есімі жерлестерінің мәңгесінде. Петропавлдықтар кикбокстен әлемнің күміс жүлдегері. Азияның екі дүркін чемпионы Азамат Нұрпейісовті мәңгілік сапарға шығарып салды. Шілденің 22-сі Петропавлдағы жастар сарайында қайырымдылық акциясы өтпек. Шарадан түскен қаржы қос бүлдіршінің еміне жұмсалмақ. Қазақстандық 200-ге тарта муайтайшының басын қосқан дүбірлі дода. Теріскейде тай боксынан республикалық солтүстік кубогы турнирі жалауын желбіретті. Азаматтай қайсар мінез ұлынан айырылған қазақ жұртының қабырғасы қайысты. Жасы 28-ге толар толмас шағында кикбоксингтен әлемнің күміс жүлдегері Азамат Нұрпейісов жарық дүниемен қош айтысты. Елінің сүйікті ұлын бүгін барша жұртшылық ақтық сапарға шығарып салды. Марқұммен қоштасуға оның туған туыстары, жора жолдастары жиналды. Қара жамылған Азамат Нұрпейісовтің ата анасына көңіл айтып, қайғыларына ортақтасуға облыс әкімі Ерік Сұлтанов та келді. Ол күресті, соңына дейін өмір бойы күресті. Барлығында жеңімпаз болып жүрді. Бірақ өкпесіндегі қатерлісік қайсар мінезді ұлды, жарды, әкені, бір сөзбен айтқанда атақты спортшы Азамат Нұрпейісовті бұл дүниеден алып кетті. Бүгін кикбоксингтен Азия чемпионы, әлемнің күміс жүлдегерін ақтық сапарға шығарып салуға жұртшылық көптеп келді. Марқұмның туған туысқандарына облыс әкімі Ерік Сұлтанов көңіл айтып, қайғыларына ортақтасты. Еліміздің белгілі спортшысы, әлем чемпионатының күміс жүлдегері, екі дүркін Азия чемпионы жерлесіміз Азамат Нұрпейісовтің өмірден өтуі қабырғамызды қайыстырды. Азаматтың туған туысқандарына барша қауымға қайғыра көңіл айтамын. Азамат Нұрпейісов көзі тірі болса, тамыздың 7-сі күні 28-ге толар еді. Алайда есімі әлемге танымал спортшының өкпесінен былтыр қатерлі ісіктің бары анықталған болатын. Өткен жылдың 42-гінде жерлесіміздің достары, жанкүйерлері бірігіп, чемпионды құтқарамыз қайырымдылық акциясын өткізген. Барлық ел болып еміне қаражат жинады. Ол Корея елінде бірнеше рет химиотерапиядан өтті. Алайда ем-дом шаралары Азамат Нұрпейісовтің өмірін тек бір жылға ғана ұзартты. Қамшының сабындай қысқа ғұмырында қазақтың қайсар мінезді ұлы жұлдыздай жарқ етті де жарық дүниемен қош айтысты. Спортқа сол 12 жасында келді ау деймін, 14 жасында уже Италияға барып келді. 12-13 жасында бастады. Италияға бардым ғой деп мен аңғай. Сен білесің балам, 1-2 жылдан кейін өзі онша көп сөйлемейді. Сондағы аңғай сұрай беремін қипақты. Ай, сен Италияға бардың ғой, бармаған кім барып отыр Италияға? Соны памятниктердің аға ескерткішкенің, баяғы ескерткішкенің қасында кәшігіміз үйде қиналын қырады. Соңғы бір жұмадай қиналды. Енді солай шы. Мінекей осылай үйде ғой ақтық демі. Үзілді. Марқұмды барша қазақ жұрты, тіпті әлем халқы танитын. Бүгін спортшыны, еліне қызмет еткен капитанды курсанттардан бастап, лейтенант, полковник, барлық шенділер өз сарбазын соңғы сапарына шығарып салды. Мне столько своих побед, столько труда. Оның жеңісі төккен тері мақтан тұтарлық, біз оны құрметтейміз. Марқұмның топырағы торқа болсын. Азамат Нұрпейісов әрдайым алдыңғы қатарлы сарбаздардың бірі болатын. Біз үлкен қайғыға батып отырмыз. Азамат осы ұлттық ұланның атына өте жоғары дәрежелер әкелді. Осы бізді халықаралық турнирлерде де, осы Қазақ чемпионаттарында үлкен дәрежеге көрсетіп, осындай жақсы жағынан танған Азамат. Азамат Нұрпейісов отбасында кенжесі болыпты. Оның артында жалғыз тұяғы, 2 жасар ұлы қалды. Бүгінгі митингте марқұмға тиесілі күрең беретті әкесіне тапсырды. Есімі әлемге әйгілі, қазақтың қайсар ұлын Бескөл ауылындағы зиратта жер қойнына тапсырды. Қамшының сабындай қысқа ғұмырында ол әлемнің биік белестерін бағындырып, ел туында сан мәрте асқақтатты. Азамат Нұрпейісов біздің мәңгесімізде.
Риат Шони, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Терскейлік құқық қорғаушылар Алматы қаласында террорлық акт кезінде қаза тапқан әріптестеріне еске алды. Естеріңізге сала кетсек, шілденің 18 күні оңтүстік Астанада 6 адам қасқойдың қолынан ажал құшқан болатын. Оның төртеуі полиция қызметкері. Бүгін жергілікті тәртіп сақшылары марқұмдардың құрметіне облыстық ішкі істер департаменті алдындағы ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Қолдарына балауыз шаммен қызыл қалампыр гүл ұстаған қауым алға басып жүріп келеді. Олар бірер сәттерден соң облыстық ішкі істер департаменті алдындағы қызмет бабында қаза тапқан полицейлерге арналған ескерткіш маңына келіп тоқтады. Жиналғандар алдымен осы жерде Алматы қаласында террорлық акт кезінде көз жұмған әріптестерін бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Кейін ескерткішке ішкі істер органдарының ардагерлері гүл шоқтарын қойды. Кезінде құқық қорғау саласында қызмет еткен жандар ел тыныштығының ешқашан бұзылмауын қалайды. Мынау осындай тыныштық күні мынандай болған жағдай өте ауыр тиеді. Сондықтан мынау артымызда келе жатқан шектеріміз осы шәхсі адам өмірін қорғайтын біздің бауырларымыз, балаларымыз ертең осындайды өмірінде жібермесе екен, болғызбасе екен дейміз, біз соған сенеміз. Айта кетейік, солтүстік қазақстандық тәртіп сақшылар өздерінің бір күндік жалақыларын марқұмдардың жанұяларына жібермек. Ал террорлық акт кезінде жараланған әріптестер үшін жергілікті полиция қызметкерлері қан тапсырады. Солтүстік Қазақстан облысының ішкі істер департаментінде жеке құрамы атынан Алматыда 18 шілдеде террорлық акция бойынша зардап шеккен және қаза тапқан туысқандарына көңіл айтамыз. Алматыдағы әріптестеріміз нағыз патриот, отан сүйікшілік азамат екен көрсетті. 18-ші шілде күні Алматыны аяғынан тік тұрғызған бұл қанды қырғын барлық елімізді дүр сілкіндірді. Өкінішке қарай, қызметтік бабын өтеу кезінде 4 құқық қорғау қызметкері осы бір қанды оқиға кезінде қаза тапты. Кеше ғана марқұмдардың денесі жер қойнына тапсырылды. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Бүгін Петропавлда кезекті бос орындар жәрменкесі өтті. Шарада 16 кәсіпорын 200-ге жуық қызмет түрін ұсынған. Бұл жолы жәрменкеде екі қолға бір күрек іздеушілердің саны шамамен 100-ге жетті. Толығырақ келесі бейне материалда. Қазір өңірде аспаз, электрик, жүргізуші және мұғалім сынды мамандар тапшы. Сол себепті мұнда жұмыс ұсынушы 16 кәсіпорын жиылған. Оның ішінде білім мекемелері де баршылық. Мәселен, 30 жастағы нәзік жанды Ольга Тё қала колледждерінің бірінен орыс тілі мен әдебиеті пәнінің маманы бойынша жұмыс іздеуде. Мен 6 жыл бойы Көкшетаудағы жоғарғы оқу орнының бірінде оқыдым. Қазір филология ғылымдарының магистрімін. 3 жыл жұмыс өтілім бар. Бұған дейін мектепте орыс тілі және әдебиеті мұғалімі болып қызмет еттім. Кейін 2 баланы өмірге әкеліп декреттік демалысқа шықтым. Енді колледжге жұмысқа тұрғым келеді. Айту керек, жұмыс ұсынушылардың қатарында қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқармасы да кездесті. Қазір елімізде әскери азаматтарды келісімшарт бойынша қызметке қабылдау жүріп жатыр. Кейін олар 3 жылға Астана, Алматы, Семей және Аягөз сынды 12 қаланың біріне жіберілетін болады. Алатын жалақылары шамамен 140 мың теңгені құрайды. Бұдан бөлек әскерилерге пәтер жалдап тұру үшін мемлекет тарапынан көмек көрсетіледі. Ақшалай көмек дейді ме, пәтер алу үшін? Сол әр қалада, бізде Петропавлдан басса 20 мың, әр қарай уже Астана қалалары 50 мыңнан асады бір адамға, бір адам. Если ол кісі 50 мың болса, бала шағасы болса, әр азамның, то есть әр балаға и отбасына Астана қаласы болса 53 мың ба, солай деді, төлен отырады. Бір адамға ғана. Ол уже зарплатасына қарамай, төз зарплатасын бөлек алып отырады. Айту керек, бұл күні келушілерге жәрменкеде 200-ге жуық бос жұмыс орны ұсынылды. Жалпы соңғы 6 ай ішінде өңірде 12 мыңнан астам адам екі қолға бір күрек тапқан. Тағы 2 мыңға жуығы жалақы төленетін қоғамдық жұмыстарға жіберіліпті. Айгермер Жанва, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
Солтүстік қазақстандық кәсіпкер Ирина Булычева өңірдегі жылқы туризмін дамытуға өз үлесін қосуды. Іскер нәзік жанды бұл ретте жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 3 миллион теңге несие рәсімдеп 4 жылқы сатып алыпты. Енді петропавлдықтар Мичурино селосының Спортландия серіктестігіне барып, салт атпен серуен құрып, денін сауықтыра алады. Кезінде ата-бабаларымыз алыс қашықтықты атпен бағындырған, ат үстінде жүрген адамның денсаулығы да оңайлықпен сыр бермеген. Сондықтан да бұлар қазақ баласы беске келісімен атқа қондырып, тақымға қар тойлаған. Бүгіндері жүйрік жылқының орнын темір тұлпарлар алмастырып үлгерді. Десе де петропавлдықтарда кез келген уақытта ат қотыратын тамаша мүмкіндік бар. Шу жануар. Енді қаланың іргесінде тұрған Мичурино елді мекенінде әуесқойлар салт атпен жүріп, сырқаты бар жандар жылқысымен сауықтыру курстарынан өте алады. Бұл үшін жеке кәсіпкер Ирина Булычева 5 жылдық мерзімге 3 миллион теңге несие алған. Кредит через центр занятости. Несиені бірнеше ай бұрын Петропавл қалалық жұмыспен қамту орталығы арқылы рәсімдедік. Жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы аясында рәсімдеген қаржыға жылқы туризм дамыту үшін 4 ат сатып алдық. Қатарында кішкентай пони бар. Мұнда келушілерге атқа дұрыс отыруды үйретеміз. Белі, иығы, бүйрегі ауыратын жандар атпен жүрсе сырқаты басылады екен. Сондықтан сауықтыру жағы да қарастырылған. Кәсіпкер Спортландия серіктестігіне сатып алған жылқыларын әкеліп, жұмысын бастап кеткен. Бұл жерде аттарға арналған алаң да, қора да бар. Жайқалған жасыл желек арасымен арнайы ат арбамен де жүйткуге болады. Қыста оны шана алмастырмақ. Өткен маусым айының өзінде мұнда 300-ге жуық адам келіпті. Ат спортын мықтап қолға алуды көздеп отырған кәсіпкерлердің жоспарлары көп. Мен бұрыннан жылқы спортмен айналысып келемін, бірақ 3 жыл бұрын қаржы жетіспеушілігінен бараттарымызды сатып жабылып қалдық. Биыл кәсіпкер Ирина Булычева мемлекет қолдауымен аттар сатып алып, біздің алаңның жұмысы қайта жанданды. Енді бірігіп ат туризм дамытпақшымыз. Мектеп оқушыларына экскурсия жүргіземіз. Материалдық базаны кеңейтеміз. Кәсіпкер жақында Петропавл қалалық жұмыспен қамту орталығына арнайы атпен жұмыс жасайтын маманға сұраныс білдіріпті. Айту керек, жыл басынан өз ісін өркендеткісі келетін 65 адам несие алуға ниеттеніп, аталмыш орталықтың көмегіне жүгінген. Қазіргі уақытта құжаттары толық жиналған құны 92,8 миллион теңгені құрайтын 34 өтінім ауыл шаруашылығын қолдау қорының қарауында жатыр. Ал жыл басынан 28,5 миллион теңгені құрайтын 10 жоба несиеге ие болды. Оның бірі осы ат туризмі. Жалпы биыл жоспар бойынша облыс орталығында жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының екінші бағыты бойынша 71 азаматқа жалпы сомасы 183 миллион теңгенің несиесін беру көзделген. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Шілденің 22-сі Петропавлдағы жастар сарайында қайырымдылық акциясымен концерт өтеді. Аталмыш шараға қаламыздың өнер ұжымдары, аниматорлар мен қолөнер шеберлері атсалыспақ. Акцияны ұйымдастырушы жастар бастамалары орталығы концерт пен қолданбалы қолөнер туындылары жәрмеңкесіне жиналған қаражатты Иван Залогин мен Дарья Овсянкинаның операциясына бермекші. Шілденің бірі жастар бастамалары орталығының өкілдері Мағжан Жұмабаев ауданындағы Палудин балалар үйіне барып, онда тәрбиеленіп жатқан 38 баланың не қалайтынын біліп келген. 3 пен 9 жас аралығындағы балғындар көбінесе машина, қуыршақ, велосипед, ролик сынды ойыншықтар сұратқан. Помочь деткам с Палудинского детского дома. Ойыншықтарға қажетті қаражатты біз акционерлік қоғамдар, жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері мен жеке кәсіпкерліктерден жинамақшымыз. Барлығы 57 ұйым, мекемелердің өкілдері шілденің 22-сі өтетін қайырымдылық акциясына атсалысады деген үміттеміз. Себебі біз оларға осыдан 3 күн бұрын қатысуларын өтініп хат жолдаған болатынбыз. Акцияның шарты бойынша мекемелер баланың тілегін бір аптаның ішінде орындауы керек. Яғни баланың сұратқан ойыншығын сатып әперіп, оны біз жастар бастамалары орталығына тапсырулары қажет. Акцияның жастар сарайында өтетіндігі жайында өңірдегі 57 ұйым хабардар. Бүгінде 8 мекеме қатысуға тілек білдіріпті. Қалғандары әзірге үнсіз. Сондай қайырымдық шарасына тұрғындар да белсенді атсалысса болады. Айтпақшы, осы күні, яғни шілденің 22-сі кешкі сағат 6-да қайырымдық акциясынан соң концерт болады. В концерте примут участие коллективы города,
Концертке қаламыздың өнер ұжымдары, аниматорлар қатысады. Сонда яқы қолданбалы қолөнер туындыларының жәрменкесі өтеді. Қайырымдық шарасынан жиналған қаражат Иван Залогин мен Дарья Овсянкинаның Германияда жасалатын отасына берілмекші. Қос кішкентайдың операциясына шамамен 150 мың еуроға жуық қаражат қажет. Дарья Овсянкинаның жарық дүниеге келгеніне 1,5 жыл ғана болды. Содан бері жүрегінің кемістік ауруымен ауырып, бастан 6 бірдей операцияны өткерген. Қазір жүрегінде 3 шамау бар, оның біреуі кез келген уақытта ашылып кетуі мүмкін. Германияда жасалған отасына 23 миллион теңге керек. Оны ата-анасы тапса, бала өмір сүруін жалғастырады. Ал 4 жасар Иван Залогин туа бітті бүйрек жетіспеушілігімен ауырады. Оған туған анасы бүйрегінің бір бөлшегін бермекші. Германиядағы дәрігерлер бүйрек трансплантациясын жасау үшін 80 мың евро сұратқан. Берік Қасен, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Айыртау ауданында мектеп оқушылары арасында облыстық 8-ші туристік слет өтті. Республикалық «Менің елім Қазақстан» экспедициясы аясында ұйымдастырылған шараға 8 құрама қатысты. Жарыста өңіріміздің белсенді ұл-қыздары түрлі кедергілерден тұратын спорттық сайыстарда бақтарын сынады. Табиғаты көркем, ауасы жұпар Айыртауға барып, жеткіншектердің бәсекесін тамашалап қайтқан тілшіміз Байболат Құлтанов әңгімелейді. Бүгін Айыртауданы қарасты Шалқар көлінің жағасында облыстық мектеп оқушылары арасында туристік слеттің үшінші күні өтуде. Дәл қазір мына жерде жастар жарыстың соңғы кезеңінде өз бақтарын сынауда. Осы ойыннан кейін жалпы доданың қорытындысы шығарылатын болады. Жарыстың соңғы ойыны техникалық жүріс деп аталды. Бұл сайыста мектеп оқушылары 25 метрлік арқан үстімен жүріп өтулері тиіс. Дәл қазір ортада Петропавл қаласының ұл-қыздары бақ сынауда. Әзірге ұжым болып әрекет еткен жастардың қарқыны өте жақсы. Міне команданың соңғы мүшесі Лера Владимирова да жарыс жолына шықты. Әріптестерінің көмегіне сүйенген жеткіншек діттеген жерге жылдам жетті. Я на этих соревнованиях участвую первый раз. Мен бұл жарысқа бірінші рет қатысып отырмын. Жаңа ғана соңғы болып арқанның үстімен жүріп өттім. Жалпы бұл сайысты біздің команданың ойыншылары 13 минут 8 секундта бағындырды. Бұл жақсы көрсеткіш. Қарсыластарымызда тамаша өнер көрсетуде. Бұл сайысқа түсерде оқушылар арнайы киімді киеді. Онда қатысушылардың басында міндетті түрде каскалар мен қауіпсіздік белдіктері болуы тиіс. Мұның бәрін төрешілер бақылайды. Егер де ойыншы ережеге сай жарақталмаса, қазылар командадан бір ұпай шегереді. Команда показала свои не быстроту, а знания, правила. Ойыншылардың жылдамдықтарымен қоса тапқырлықтар да сыналады. Өйткені олар ұжым болып, қауіпті жаттығуды 20 минуттың ішінде бағындырулар дейіз. Ойында жастар дер кезінде бір-бірлеріне ақыл айтып көмектесулері керек. Сондай-ақ біз ұл-қыздардың қауіпсіздік үшін пайдаланылатын құралдарды қолдану ережесін бақылаймыз. Айыртау ауданының мектеп оқушылары бұл туристік слетке алғаш рет қатысып отыр. Сондықтан болар, олар 3 күннің қорытындысы бойынша әзірге жалпы командалық есепте 5-ші орында келеді. Ал бұл сайыста намысқа тырысқан ұл-қыздар арқан үстімен небәрі 10 минут 46 секундта жүріп өтті. Тобымыз 6 адамдан тұрады. Оның 4-ті бала, 2-ті қыз. Біз осында бірінші рет келдік. Біздің командамыздағы балалар бәрі спортқа қатысады және активистер. Біз біз жиі республиканский соревнования, областный соревнования қатысамыз. Жалпы мектеп оқушылары арасында облыстық туристік слет осымен 8-ші рет өтіп отыр. Биылғы шара республикалық «Менің елім Қазақстан» экспедициясы аясында ұйымдастырылыпты. Жарысқа өңіріміздің белсенді ұл-қыздарынан жасақталған 8 құрама қатысуда. Сайыс ережесі бойынша қатысушылар 3 спорттық және 1 суреттер конкурсында бақтарын сынайды. Байқауда балғындар табиғат аясына түскен фотоларын қабырға газетіне іліп, төрешілердің бағасын алмақ. Біздің осы туристік слетті өткізудегі мақсатымыз негізі ол осы біздің табиғатымызды аялауға, бізді өзі отанын сүюге тәрбиелеу оқушыларды және осы туризм саласын дамыту мақсатында өткізіліп отырған біздің слетіміз. Сондықтан слет жақсы өтіп жатыр, 3 күн бойы тартысты жарыстар өткізіліп жатыр. Міне 3 күнге созылған туристік слет те мәресіне жетті. Жарыстың қорытындысы бойынша Мағжан Жұмабаев ауданы 3-ші, Қызылжар ауданының ұл-қыздары 2-ші орынды иеленді. Ал сайыс жеңімпаздары Петропавл қаласының балғындары атанды. Жүлдегерлер грамота, медаль, кубоктармен марапатталды. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна. Бесік жыры сан ғасырлар бойы үзілмей ұрпақ сабақтастығымен бүгінге дейін жеткен ұлттық құндылық. Кезінде ақжаулықты әжелер әр баланы бесікке байлап тербетіп әлдилеп, ән айтқаны барша ғаян. Бүгінгінің келіндері бөбекті бесікке бөліп, бесік жырын айтып береме екен.
Габит Мүсірепов атындағы облыстық балалар жасөспірімдер кітапханасының мамандары бүгін өртең босанғалы отырған келіншектерге арнайы келген. Олар ай күні жақындап қалған нәзік жандыларға ананың әлдей аталған шараны ұсынып отыр. Бесік жыры жазылған бүктеме таратып, жас босанған анаға керекті кеңестермен бөлісті. Бүгінде 3-ші қалалық аурухананың патология бөлімінде 20-дан астам келіншек босанар сәтін күтуде. Бүгін біз ертегі кейіпкерлерімен келдік. Осылайша жүкті келіншектердің көңілін ауладық. Бесік жырының түрлері жайлы айттық. Себебі ол баланың санасына құйылатын ақыл, алғашқы тәрбие. Әр ана оны білуі тиіс. Сондықтан бүгіндегідей шараларды жиі өткізуді қолға алдық. Ғалия Тасмағанбетованың жасы 29-да. 4-ші перзентін жарық дүниеге келер күнді тағатсыздықпен күтіп отыр. Әр баланы тәрбиелеуге енесі көмектесіп, сәбилердің барлығына да бесік жырын айтып берген екен. Көбіне әлде-әлде ақ бөпем деп басталған жырын әрі қарай балаға деген өз ыстық лебіз тілектерін қосып ойдан құрап әндете береді екен. Ана әлде енесітіп өскен баланың тілі тез шығып, ойлау қабілеті де жылдам дамиды. Әр баланы беске бөліп, бесік жырын айтуға тырысамыз. Әрине ол үлкен бұрынғы кезде үлкен кісілердің бесік жырын қазіргі міне осы кезге дейін келе жатқан бесік жырларын айтып балаға енді бойына сіңіруге тырысамыз. Сәби тәрбиесі мен мінез құлқын қалыптастыруға бесік жырының орны бөлек. Ал оны қазіргі заманауи заманның аналары айтып жүр ме? Өзім балалар бөлеген жоқпын. Балаларды балаларым айтам, балаларды бөлігін дұрыс деп, бесікке. Таза болады әрине балалар. Өлеңдерді айтамыз енді. Қазіргі артистердің, өзіміздің әншілердің өлеңдерін айтамыз. Өлең айтамыз, бесік жырын айтпаймын, білмеймін бесік жырларын. Бесікке бөлемеймін. Әлде-әлде бөпешім, ұйықтай қойшы көкешім. Жылама бөпем, жылама. Ұлы Абайдың туғанда дүниесі күн аша дөлең деуі тегін емес. Бесік жырында ұлттық тәрбиенің үздік үлгісі жатыр. Алайда кейінгі уақытта баласын бесікке бөлеп, бесік жырын айтып ұйықтататын әже ана азайды. Ақбөпе Тәңірберген, Тимур Рахматуллин, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Облыс орталығында тай боксынан республикалық солтүстік кубогы турнирі бастау алды. Дүбірлі додаға отандық және ресейлік спортшылар қатысуда. 200-ге тарта муайтайшы бірнеше салмақ дәрежесінде тартысқа түспек. Биыл аталмыш сайыста солтүстік өңірдің намысын 25 спортшы қорғайды. Алғашқылардың бірі болып рингке астаналық Темірлан Дүйсенбаев және оның жерлесі Сұлтан Жолдыбек шықты. Қос қарсылас бір қаладан болғанымен бір-біріне дес берер емес. Үш кезеңнен тұратын жекпе-жекте Темірлан шыдамдылық танытып жеңіске жетті. Ол сайыс оңай болған жоқ дейді. 14 жасар Темірлан бұл спорт түрімен бір жыл айналысса да облыстық республикалық дәрежедегі жарыстарда жеткен жеңістері көп екен. Осы кубок шеңберінде бірінші рет қатысып тұрмын. Осы кезі бір азама Сұлтан деген баламен шықтым. 3 раунд бойы оны жеңкеттім, бірақ ол өзі жақсы болған. Ең күшті момент ол 2-ші раундта болған, когда мен аяқпен басқа тиген кезі. Өзі мықты бала, 3-ші раундта мені ала жазады. Солтүстік кубогы республикалық турнирінде жиыны 200-ге тарта спортшы қатысуда. Араларында ресейдің спортшылары да бар. Өңіріміздің намысын 25 муайтайшы қорғауда. Тайский бокс развивается уже порядка 2000 лет. Тай боксының тарихы тереңде жатыр. Ол осыдан 2000 жыл бұрын пайда болды. Көбі оны бокс пен кикбоксингтің қосындысы деп ойлайды. Бірақ та тай боксында қолмен, аяқпен, сондай-ақ шынтақ және тіземен де ұруға болады. Сайыс шілденің 23-іне дейін жалғасады. Оның қорытындысы бойынша түрлі салмақ дәрежесіндегі жеңімпаздар мен жүлдегерлер грамота, медаль және кубокпен марапатталмақ. Тоғжан Ақмағанбетова, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна. Бүгінге айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Амандықта жүздескенше. Жұма шілденің 22-сіне арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы +18, +20, күндіз +23, +25 градус болады. Күн ашық. Солтүстіктен соққан желдің екпіні секундына 4 метрге дейін жетеді.